Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Яшлеккә күчү вакытын атадылар. 15-нче елдан бирле менә көтеп торабыз, обещать итәләр дә, булмый, обещать итәләр дә. Тагын ки булмый. Яңа инвестор нәрсә вәгъдә итә? Яшлек торак комплексына өлешләп түләп алданучылар ачкычларын кайчан алачак? Гүлнәс Сәйфетдинова. Юллардағы иминлікні қайғырты. Бір яққа екі паласа, екінші яққа екі паласа болашақ. Татарстанның қайсы районында юлларының кеңейту үшләрі бара. Ол қашан түгелленешек, әм башына ерті үшләрге нинди оңайлықлары қаралған. Құлырақ Руслан Сынжинар. Татарстан күлләренең чиста яр буйлары. Акция башланганнан бирле Татарстанда 300 күл чистартылды. Бондаренко урамында яшәүчеләр һәм эшләүчеләр бүген Марьяны күлен чистартырга чыкты. Чиста яр буйы акциясендә Рания Абдрахманова да катнашып кайтты. Зәңгәр билетлы күк каһарманнары. Виктор Крумилар! Татарстанда десантчылар көнен ничек бәйрәм ителеуен Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Казан читендәге яшьлек торак комплексын төзеп бетерү өчен 50 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу сумма республиканың өлешләп түләп алданучыларга ярдәм фонды аша эшкә алыначак компаниягә күчерелә. 6 йорттан торган проблемалы төзелешкә яңа инвестор билгеләнде. Фатир көтүчеләр бүген эшне тәмамларга тиешле компания һәм төзелеш министрлыгы җитәкчелеге белән очрашты. Анда яңгыраган яңалыклар турында Гөлнәс Сәйфетдинова. 16-нче елдан бирле шушы 4-нче йорттан фатирны көтәбез. 16-нче елның августында заплатили все полностью стоимость квартиры. 2 150 000. 3 бүлмәле фатирларын сатып, шушы торак комплекстан 2 яңаны алырга хыялланган Шәмсетдиновлар үзләренә һәм улының гаиләсенә. Инде 3 ел алар бакча йортында яши, уллары кеше бүлмәсе өчен түләп тора. Хаман күшереп килделәр, шандырып килделәр. Стройком оешмасы өлешләп түләүчеләр белән 144 килешү төзегән. Үзе хәзер бүлгенлектә. Ипотека төлибез. Менә 15-нче елдан бирле. Менә хәзер инде була дип әйтәләр инде октябрьдә менә бу ключ бирәбез дип әйтәләр. Бүген халык йортларын төзеп бетерәчәк яңа оешма җитәкчелеге белән танышты. Сакаллы объектны Бриз компаниясенә тапшыралар. Йортларны төзеп бетерү вакыты, газлаштыру, юллар, чистарту корылмалары барсы буенча да сораулар яуды. Как вот в частных домах, земля, это синизатор, этого нет. Нет. Работы ведутся. Хәзергә менә шушы ике йортта эш башланды. Түбәләрен цикләндерергә кирәк. Су үткән җирләре бар, бүлмәләргә дә зыян килгән. Йортларны газ үткәрүгә әзерлибез. Сервис фонд поддержки дольщиков без 50 миллион җибәрдек компания Бризгә заемны средства, чтоб дүрт йортка җитәрлек электричество, газ, вода, канализование, аларына инде бюджеттан тоже акча бүлеп бирәчәк. Бүгенгә монда үлчәү тикшерү эшләренә алындылар. Бу төзелешне тулысынча тәмамлауга китәчәк сумманы ачыклау өчен кирәк. Шул вакытта озакка сузмыйча төзелеш монтаж эшләренә тотыначаклар. Стройкомның калган 6 проблемалы объектның 4-сендә эш барачак, калган 2-сенең нигезегенә салынган килеш. Анда килешүе булган 6 гаиләгә башка вариант тәкъдим ителә. Или ул кешеләргә акчаларын кире кайтарырга, или же ул кешеләргә 6 кешегә предложение була инде теге икенче төзегән торган квартиралар бирергә. Алар үзләрен ишеттерергә теләп палаткалар да курган иде. Бүген монда бәйрәм табына, инде киләсе очрашу октябрьдә җылы өйләрдә булыр дип өметләнәләр. Питрәш районыннан Гөлнәс Сәйфетдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Губкин урамындагы проблемалы фон йортында август уртасында икенче дулкын эшләр башланырга тиеш. Моңа кем алынган һәм ни өчен без президент ялдан эшкә чыккач кузгалачак? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Төзүчеләрне яңа шартларга җайлашырга өйрәтәләр. Бүген Казанда узган очрашуда цифрлы икътисад, эскроу счетлар турында сүз барды. Исегезгә төшерәбез, 1 июльдән алар яңа закон буенча эшли. Реформаның асылы гади. Моннан соң күп фатирлы йортларны халыктан җыелган акчага төзү тыела. Объектны тапшырганга кадәр сатып алучыларның сумнары эскроу счетларда саклана. Татарстанда яңача төзелергә тиешле корылмаларның 70% буенча проектны финанслауга гариза бирелгән инде. Калганнары әлеге иске кагыйдәләр буенча эшли. Моның өчен йортның 1/3 өлеше әзер һәм фатирларның ким дигәндә 10% сатылган булу шарт. М7 трассасының Яшел Үзән районы өлешендә юлны төзекләндерә башладылар. 17 чакрымлы участок берничә тапкырга иркенәячәк. Ике якка да икешәр паласалы асфальт барлыкка киләчәк. Төзүчеләр җир астыннан узучы 30 су үткәргеч торбаларын да яңартмакчы. Ә җәяүлеләрне заманча тукталышлардан автобуслар утыртачак. Эшләр кайчан төгәлләнәчәк? Бүген әлеге сорауларны Руслан Хөсендинов сорашып кайтты.
Бирдашлар инде июль айында башланган яңгыр яуына карамастан бирде техника эшләвен дәвам итә. Һәр кем үз хезмәтен башкара, чөнки вакытында срокларга өлгертергә кирәк. Кинадан адашының жырларын тыңлап үскен Илхам Шакировның іште музыка қайғысы йоқ, жер жемертіп ішілер. Чөнки 17 шақырым елына кеңейтерге керек. Шылайық проект бойынша 30 тұрбаны алып ремонтлы яшақлар. Хазір алар жер астында, ел бойлап зіліп кеткен ауыларға түші орынлары да яңартылашақ. Қора жеріні солдырабыз, қызыл жерге, қызыл болшыққа қалды енді. Бұл жирнажом деп айтамыз. Дәндері үстінен құрылыс салынады, основание болады жолының. Яңартылған ел иң бірінші ратта автомобиль ташқынын тизләтәшәк. Жол кеңейтіләшәк. Бір яққа екі паласа, екінші яққа екі паласа болашак. Жолда біздің барьерный ограждениелар болашак, 7 километр. Кәм жол ограждениелар енді екі потопны айырашак. Бұл нәрсе бере бізге, бізге бір безопас движен берешек. Кәм тизлігі машаларының арташак. Юл салушылар соңғы заманша материалардан пайдалана. Бұл дарнет һәм геосинтетик кебек түзіліш материалары. Чөнки юл иң бірінші ратта қорқынышсыз болырға тиеш. На этом же участке, согласно главгоспертизе... Әлігі проект білгішлерлен кең ішләшіп ішленілді. Юл салғанда дарнет, геосинтетик кебек материалар қолланырға болдық. 30 гофраланған тұрбаларды салынашақ. Әлігі оларына темір-бетон шлемелері қолланыла еді. Бұл юлларының шыдамдығын соқлау үшін керек. Жәуелерінде қайғырталар. Автобуслар үшін 13 заманша тоқталыш қойыла. Яңа юлны жәуелерден бигірек машина ер. По нормальной дороге ездить всегда приятнее, чем по колдобинам. Жулда зерня умалик шалыклар киле. Юлны үлешләп ремонтлаячаклар план буенча тулысынча 2022 елда тәмамларга тиешләр. Яшел Үзән районынан Руслан Студинов, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Татарстан табипларының хукукларын яклап, обруин кутару бүгін Республика клиник астаханасында шул хақта жиылып селештілер. Табиплар Татарстан Дәулет Советы депутатлары Бердем России фракции сәғзалары білен әңгеме қырдылар. Еркінләп селешу үшін сәлеметлік сақлау министрлығы вәкелләрі шоқырылмаған еді. Не үшін бүгін оққалатлы фәріштәлерінің обруи түші? Қызықлы шырашуда Гүлісе Исмағилевы да қотнашып қайтты. Система, блин. Пациент страдает. И врач иногда нервный кер без хширша башни. Я пациент падает у врача. Табипның ғайыплы түгілікенін білселер де, бүтін ашуна оннан алуларын яшырмилер. Әлбетті, отта да тәртеде де болған шырақлар шоқ түйізі. Илмир Галимова 30 жылдан артық үз хынарына тұғыры. 2009 жылдан Республика клиник хастаханасының перинаталь өзегінде мүдір. Өзі өк жетекшілік тәйтет, бәбей де таптыра. Тулай малғанда табип абруе түбен деушілер білен келешмей ол. Қазіргі күнді үшіға сөз табипларының абруе түшеді. Табиплар хам аурулар ұртақлы тіл тапсалар, бір қайшанда табипнің абруе түшмешек. Инде екінші тапқыр шулық табибна бәбей жетмесе игзеклерін табарға келген ешәне шулық фикірді. У врача золотые руки, роды не... Бірінші келуім түгіл, алтын қолы табиб, өзі де алтынға тин. Дискуссияда берілген мүстәқил іште қиын халден шығу елін көрсетірге тиешіде алар. Абруйлы табиб бұларға нәрсе қымашаларға мүмкін. Бірінші де кадр вопросын көйдім. Анар материально-технический состояние хәбір лечебнің учреждения. Ну, адекватны заработны палаты теге. Сәлеметлік сақлау ил күлен проекты бұ мәселелеріні чешуде болушашақ. Оның негізінде бұйыл 7 тібек проектын. Федерал өзектен финансыларға келішулер тізілген. 5 миллиард 750 миллион сумға. Аны тұрмыш қашырына бірдем рәсейлілер контролді тұташақ. Әйінде аурулар білен мінәсебет жайлау табипларға екілені. Пациент ма, пациент түгілі ма, бар бір біз анарға болушырға тиеш. Мотор итір балына аптырға тиеш. Шуларына нинди шақта, қайсы жерге барға тиеш. Шул шақта дірісілік бұла врашларда. Дискуссиядан оңлашылғанша ординатурларын сағына алар. Аурулар құқықын яқылау торында көп сияшсекті, бізіні де ұнытмасынлар еді дейлер. Тәқдімлерін депутатларға да жеткерділер, қанунларыны кәмелләштіру үшін. Бүгін табипларға медицина ярдәмі көрсетуде құмашау итушілер жинаят жауаплылығына тартыла. Федерал дәрежеде қанун бар. Хатырлейсіздер, Шаллыда эндокринологқа бір ауру ташланған еді. Мұндай шырақлар келіп шықмасын үшін табиплар міне өз тәқдімлерін кірді. Тәқдімлер де бар, идеялар да жетерлік. Бүгінгі дискуссияда табиплар актив қатнашты. Әлгі фикірлерінің барысы да тіркеліп Татарстан Дәулет Советінің социаль саясат бойынша комитеті ішінде орын алашақ. Гүлсе Исмағилова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Зәңгәр беретлі көкіні қылашылаушылар олар Россия армейсінің элитасы санала. Бүгін 2 август хауа десант ғаскерлері күні. Бүтін ил десантшылары оның ұйышуына 89 ел тұлыны белгілі бұтты. Башқалада шаралар халяк болушылар істәлігіне мәңгілік ұт янына шешәкілер салудан башланды. Қозанның қойсы орнында десантшыларға хайкәл қойыла.
хава қахарманнары белән Фәйрүзә Мәжитова аралашты. Әлі қоян көрініп тұра ВДВ көні дейлер. Қызмет еткенде оларына бірне қорқытмаған көбік, бұдатыны бәйрем етерге бірне қомашаулы елмей. Жил, яңғыр, яшын мә традиции бойынша 2 августа десантшылар халя болучы қызметтешлерін иска оларға мәңгілік ұт яңына келе. Алар намыз білен қахарманнар жа хәрби антларын өтеді. Біз аларына мәңгі қатырлар біз. Құшақлашып көрішкәш қызметтегі қатерелер де яңара. Оларыны зәңгәр берет күна түгіл, құрқу білмәс, нық түзімлі болырға үйреткен хауақ әскерлері бірләштіре. Бек зор бәйрәмін ол біздің үшін. Тәртіпілігіне, матығына бізәні қоршы ола біраз ел сайын. Начальство халге кіре. Штен жіберәлер, отгол берәлер. Десантник ол ғымірлікті, десантник ол қала. 5 айлық әмір де зәңгәр береттан бүгін. Әтесі Азат Шахидуллин оның келешекте десантшы болуын тілей. Өзі 27 ел қызмет еткен. Венгрияда 4 жыл болдым, аннар 6 жыл Средней Азияда болдым, аннар 1 жыл Югославияда, аннар Республика Чечня. Россияда хәр 5-ші ирегі десантшы. ВДВ күні зурдан көбі бәйрем етіле. Қазанның жиңі парқында хауа десант ғаскерлерінде қызмет етушілер құрметіне мен шундай хайкелді барлыққа келерге тиеш. Әліге ол фотода, проекта білгіленген орыны да бар енді. Тезірек қойылар деген тілек білен бүгін десантшылар анда капсулы салды. Монумент собой будет олицетворять. Хайкельне тұрғызу үшін мадды ярдам жиыны ұйыштырдық. Хәр кіші өз үлішін кірсе, біз аны енді қышқа қойырға да ниетлейбіз. Монумент әліге планда. Ол хәр кішіге тыныш көк кезі үшін күрешкенлер һәм күрешушілер турында іске түшіріп тұрашақ. Ознақойда бүгін бір елі 2 тонтана районның ДОСААФ ұйышмасы яңа биналы болды, хәм родина лагерін оштылар. Ұйышма шәнлігінің 55 елігінде белгілі бөті. Шушы уақыт ішінде береде 17 мін бүлгіш әзірленген. Ә яңа бинада ұқыту үйренілеріні юғары дәрежеде олып бару үшін барлық шартлар болдырылған. Ішшәнлігіні артыру мақсатынан автодром түзіклендірілі. ДОСААФның хәрби патриотик лагері де ішілей башлады. Ол 100 яш өсмірні сыйдыра ала. Бүгілме баулы Лениногорск балаларын өзіне жия. Занимаемся всякими разными занятиями, в их числе катание на картинге, то есть машинки, наземная подготовка и воздушная подготовка, парапланеризм. То есть изначально мы изучаем это все, а потом уже ездим на полеты на гору Четвертау. Физическая подготовка, козлоргаби тоже лукирек. Поэтому мансабара, наверное, чувство ответственности, отделение на бирелерде, и вот Аларышен уже отвечаешь. Яшлар білен үш алы барыла районда ДОСААФ шенлігі яқшы ештырылған үсіп келуші бұғынға тиішлі патриотик спорт тәрбиесі берілі. Әрмеге шақырылышларының да мінгләбі ДОСААФ-ты қынәр езірлік ұза. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының түпші қарылышын қорысы солдағы минутларды. Бұлашақ футбол чемпионлары үзібізде өсіп келе. Футбол – это жизнь, я занимаюсь 6 лет, и мне очень нравится заниматься. Шестайда узуши финал уйынларын Илдар Сафиулинда қорап пайтты. Ташкент пловы тай шашлыгы хам қыздырылған тұңдырма. Любовью надо готовить, вот, поэтому вкусные будут. Иң тәмлі ризықларыны Алия Хайрдинова көріп пайтты. Россия һәм Түркияның иминлек мәсьәләләренә қорашы, Иран белән хезмәттәшлек, хәрби шуалышлардан соң Сурия белән Гыйракны тыргызу һәм башкалар. Казанда бүген Россия якын көншығыш дип аталган форум уза. Дөнья белгечләре шул хакта фикер алыша. Чара танылган сәясәт эшлеклесе һәм дипломат Евгений Примаковның 90 еллыгына багышланган. Совет чорында шәрык илләрендәге тарихи вазгыяткә өлеш керткән шәхесләрнең берсе ул. Кунаклар арасында Сирия, Ливан, Түркия, Гыйрак, Иран һәм Палестинадан килүчеләр дә бар. Действительно, сейчас, ну, акцент. Хазыр тышкы саясатта төп игътибар Европадан Азия һәм Шарык юнәлешенә күчә. Сәяси карарларның шишмә башыда шушы төбәктән дип әйтергә мөмкин. Чиновники, дипломаты, бюрократы очень чиновник, дипломат, бюрократлар вакыт ягыннан бик шикле кысаларда гына фикер йөртә. Экспертлар, бәйсез тикшерүчеләр исә бу яктан иркенрәк. Без тагын да ераккарак карау мөмкинлегенә ия. Казанда без нәкъ шуның белән шөгыльләнәчәкбез. Татарстандағы тағын 4 партия үшін сайлау алды күреші тәмам. Бүгін аларның ғаризасын өзәк сайлау комиссиясы кері бұрды. Бұ есімлікті партия ветеранов России, Российский общенародный союз, Родина һәм Добрые дела фирқаләрі. Документлары білен тонышқандан соң комиссия оларда шоқты хилафлық таба. Шуңа парламент сайлауына өте алмайлар.
Партии добрых дел и партии Родина не предоставили документы для Родина блин добрые дела партии Ларитеркерчин документ Ларкитермеде партия ветеранов России блин Российский общенародный союз партии Лар Олбкилен документ Ларда бизнес Ирщетюркем 10% ортак имзанун дурслика туры килме он ашаклада имзалар кимеде буисе партии Ларитеркерге хукук бирми. КПРФ-ның Татарстан бөлігі секретарі Хафиз Мирғалимов отставкаға кетерме бүгін коммунистлар журналистларыны жиып шыл хақта селеді. Мұңа қадар социал шілтерлерді Мирғалимовның КПРФ Рескома секретарі вазифасынан кету тұрында ғариза язу айтылған еді. Хафиз Мирғалимов ішінден кетешек мән толырақ келесі репортажда. Кто так поработал хорошо, что явка почти 100%. Солхан Агус күніне бүгін коммунистлар эссе жиллер жиберді. КПРФ ертен журналистарынан жия матбуат шарашу ойыштырды. Түп тема Хафиз Мирғалимов отставкаға кетер ме, юқ ме? Кече мене 143 звонок мене. Даже Америка нашал тұраталар. Кімге керек бұл уйдырма? КПРФ фирқадағы тұтырықлықны Россия коммунистлары партиясы бітірілгі тілейді. Инсонациялар менің тұрында. Олар хар вақыт келдилер. Но бір ай қалды сайлауға, телеграм канал болмасын, не канал болмасын, Мирғалимов заявлен язган, Мирғалимов кете и так далее. Сағат ярымнан шахардың башқа ішінде Россия коммунистлары матбуат шырашу өткерді. Олар керісінше КПРФ-ны ғайыплей. Провокацияларға қоршы шығамыз. Олар ясы провокация. Тут столько этих КПРФников приходило наблюдать за этим. Дверь, потому что открыта, понимаете? Провокации постоянно. Хафиз Мирғалимов КПРФ-тан отставкаға кетер ме, юқ ма? Ленин идеяларына негізденген әлігі екі партия арасындағы ығызығын. Дәулет Советі сайлауына тіркелген фирқа лидерларының фикірлері һәм ниһайәт Татарстан Үзәк сайлау комиссиясы фикірінше бұл провокацияларны кім ұйыштыра? Барлық нишкәлекләрен иртәгә кешке 8-дә Адамнар программасында қорағыз. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Хәзер башка темаларға. Әйтегіші менім иркәме зәңгәр көлігі келсін ертегі. Хәзер бұл көл бойларында шыннан да рәхәтләніп хауасулап ерге мүмкін. Шиста яр бойы акциясы қысаларында Татарстандағы елға һәм сулықларының тире яғын шистарталар бір ой ярым ішінде енді 300-ден артық сулық тәртіпке кетірілген. Акцияда қатнашушылар халық үзі. Тире үні шистартушылар акциясына бүгін Рания Абдрахманова да қушылды. Артық оғаш қуақларыны кеселер, шуб-шарны жиялар, хәтті бойлары жеткен қадар көл істінде су есімлерден чистарталар. Вчера вытаскивали, сегодня вот высохло уже, сегодня складываем мешки и увозим. Шамиль Менебаев енді 4 ел бойы Марияны көлі тересін өзібіз жиябызды. Яс сайын өмеге шығалар. Для поддержания озера у нас компрессор есть. Көліні чистартуға ярдәм ету үшін біздің компрессор бар. Ол соны кислород белән тәэмин итә. Әлеге аэратор өчен өзібіз ақша төлеп тұрабыз. В этом году быел су көбірек шеше қатты. Яшіллік шоқтый. Шуңа экологларға да мұрәжәғәт иттік. Бүгін бұл көліні чистартуға шиста яр бойы активистлары да қосылды. Көршіде тізіліп келуші көп қатлы ерт қызметкерлері де бик тілеп қатнашабыз дилер. Мы обратили внимание на этот водоем. Оны экологиялықтан түсіклендіру һәм тәртіпке кетіру планын түсідік. Құштар бөпкелерін ұшырып өтіргеш, көл түбін шистартушақбыз, оны тереңдетуге де планнаштырабыз. Планнарны тұрмышқа ашырыр үшін күймелер де жәлеп етілген. Көл үстіндегі су өсімдеріні жию үшін біредә яшәушілер өзләре менә шушындай махсус конструкция уйлап тапқананы етмә деп атағынды. Менә шушылай тіріп аны суға төшерәләр дә яр буйыннан ике кеше жеплер ярдәмендә тарта. Һәм шулай итеп, күл өстендәге яшеллекне яр буйына тартып чыгаралар. Чиста яр буй акциясе Казанны гына түгел, ә бөтен Татарстанны кылашлый. Күптән түгел генә Апастада Каратун авылы җирлеге мәдәният йорты китапхана хезмәткәрләре күл буйларын чистартты. Бердәм рәвештә генә эшләсәк кенә безнең бөтен җиребез дә чиста матур булыр иде. Бөтен халык шушылай итеп безнең шикелле мусорлар җисеннәр, тирә-ягыбыз ямьле булсын. Акция башланганнан бирле Татарстанда 300 күл чистартылды. Бу акцияда 6000 кеше катнашылды. Киләчәктә Казанның Аккош күле, Казансу һәм Локомотив яр буенда санитар таләпләргә туры килерлек итеп чистартырга җыйналар. Халыкны да акция булганны көтәргә түгел, ә үзләре яшәгән җирне тәртиптә тотарга өндиләр. Апас телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Талантлы, өмітлі футболшылар өзебізді де барғаларыны болашақтан барларға хәм салықларын орттырға ғына керек. Бүгін Шистайда шул мақсаттан ұйыштырылған турнирға нәтиже ясадылар. Онда 2200 қатнашушы туп тибуде салықларын көрсетті. Россия көлеміндегі турнир Татарстаннан тыш илінің 56 түбегінде өте. Шистайдағы финал ярышын Илдар Сафиулинда қорап қайтты.
Әлігі ойын қырында бір уақытта екі ойын бара. Мәне бұ яқта мәселен Қазан һәм бүгілмә командары бронз медалдар үшін ярыша. Екінші яқта Шистай һәм Минзелә командары алтын медалдарға дағы уақыла. Әлігі финал ярышының Шистайда ұзу бірдә ұшырақлығына түгел. Әлігі тарихи шәһәр Татарстанның нәқ ортасында орнашқан. Яғни шеттен келуші командалар үшін оңайлы. Екіншіден мұнда футбол белән шұғылдану үшін барлық мүмкінліклер тудырылған. Яшлер орасындағы ишек алды футболы фестивалі Бірдем Россия партиясының балалар спорты проекты қысаларында бірінші тапқыр оза. Ол жәйгі шырда ең масты көлем һәм зур қызықсыны ұятқан турнирлардан саналы. Динар Идиатулин 6 ел футбол ойнай. Мұнда ол Минзеледен келген. Футбол прежде всего спорт, он как бы усиляет сердце. Футбол ең бірінші ратта ерекке файдалы, шоңа да бұл спорт түріне әр кімні құшыларға шақыра. Командалар жәйгі каникул шырында, ял ету лагерларында, яғни ешау орындарында, оқу ертларында тупланған. Июн-июл айларында туп тіберге яратушы 2200 татарстанлы район шәһәр этапларында көз сынашты. Сейчас начали уделять внимание и детскому футболу. Хәзір балалар футболына зур ихтибар берілә. Мында тілесен инде яшүсмер өзін оңай яқтан күрсәте ала, ихтияр кішілерін дәрттіра. Мында 14-15 яшлік оқушылар ярыша, ишек алды футболының өзіншелігі шунда һәр коллективта 6 ойыншы. Бұл ярышны тағын да мауықтырғы жете. Футбол – это жизнь, я занимаюсь 6 лет, и мне очень нравится заниматься. Финал этапында Қозан һәм башқа районнардан 12 команда шығыш ясай, һәр берсінің жеңу яулау мүмкінлігі бар. Барсы да күшлі, проектының келешегі де үмітлі. Нәтижеде Минзәлә командасы пенальтида жеңуші болып таналды. Олар Татарстанданын Россия көлемінде яқтаяшық. Команда существует не так давно. Әлігі команды көптен түгіл ғана тупланды. Көбісі тәжірибәлі ойыншылар. Хәзір алдағы ярышларға әзірленәбіз. Финал ярышлары 27 августтан 1 сентябрьге қадар Санкт-Петербургта өтешек. Шистайдан Илдар Сафиулин, Алмаз Зиятдинов, Яңа ғасыр каналы. Яқты жилкәнлі күйме һәм жил оңайына хәрәкәт ертегі Зия Утрау шәһәр шегінде халық күймесі фестивалі ашыла. Аның программасын бүгін үк тәқдим еттіләр. Қонақлар үшін түрлі темаларға қораған майданшықлар ішлі. Бұл ағаш сутналар түзіліші, ағаш ішкәрту бойынша мастер-класслар, жерлі жетіштіруші һәм һөнәршілерінің ярминкәләрі. Шунда ук конкурста ұйыштырыла. Анда қатнашушылар бұрынғы технологиялар бойынша қолдан ішленген сутналарын жюри хөкіміне тапшырашақ. Фестиваль 2 күн дәвам итә. Бүгін Қазанның бұл жайда болырға тиешілі иңті бию шарасы бүтін Россия тән һәм жан гармониясы фестивалі ашылды. Ол бірінші тапқыр оза. Қазанға Мәскәу, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Ульян, Түбән, Новгород кебек 18 шәһәрдән биюні тұрмыш рәуіш етушілер келген. Алар үш күн бойынша түрлі биюлер көрсәтті һәм білгішлерден мастер-класслар алашақ. Бұл фестивальда мүмкінлігі шеклілер үшін инклюзив бию юнәлішіне тәқдим етілә. Мы все танцевально-двигательные, телесно-ориентированные терапевты. Бию һәм хәрәкәт ул безнең тормышыбыз, аны психологияның бер юнәлеше дип атарга мөмкин. Бию ярдәмендә бик күп мәсьәләләрне, төрле сорауларны хәл итеп була. Алай гына да түгел, проблемалар иҗади чишелеш таба. Кремль яр бойы бірнеше күнге зур фудкорт зонасына, яғни туқлану майданшығына өрілді. Қыздырылған ит исе, түрлі тәмтімнар, шетел деликатеслары, хатта Таиланд шашлығы. Мұндай мұллықтан барсы да ауыз итерге тілей. Балаларының көңілін көрер үшін Шаян ТВ каналы қызметкерлері өз тарихында бірінші тапқыр Шаян бутерброд таясады. Тіл ютарлық ризық пішіру сырларын Алия Хайрадинова біле. Бұл сен Шаян ТВ каналының кішкене ғана темілі бөлек. Шаянлылар бүгін пішікші ролінда тіп геройлары ғына өзгермей, балалар прәніклеріні түрлі түстегі крем білен бізеп қолмайлар. Бүгін бірінші тапқыр Шаян бутерброд дүния көрді. Есть такая рыба клоун, полосатая. Шаян бутербродының түгел рецепті юқ, ең мүхиме туқлықлы болсын. Қызықтырсын үшін біз балаларға ішлейбіз. Шындай матур хайуанлар, бижеклер формасында шындай матур бутербродлар. Балалар да сынатмады, тәмлеп ашадылар. Бик тәмлі болды, мені бик ашады. Мега бик ашады. Қыздыралар пішірелер, әйлендірелер. Федор Титенко пицца пішіруден шоу ясый. Опыт, тренировки. Ең мұхимымда тәжірибе, һәм әлбәттә қамырдан қорықмасқа ғана керек. Бізді сынатмадық. Шынды яңырға қорамасын, бізді әміне шын пицца үшін итальян қамырын әйлендіріп қорырға болдық. Әмінді зур-зур ит кесеклері қыздырыла, Ташкент пылауы әзірлейлер екен. Настоящий пылау. Шын пылау зур ит кесеклерінің ғам құйырық майыннан пішірілі. Таиланд шашлығы итальян шатауық Америка бургерлары, әмі оаш қазаны сыналған ризық күті. Ризықларының түрлілігіне қорамасынан татарстандылар яратқанлары яна жила ең зур шират шаурма янында. Яңғыр сибеләп тұруға қорамастан келушілер шоқты тәмтімлардан ғойлелері білән ауыз ителер. Түрлі ризықларын ауыз етіп парадық. Міне Татарстанда ясаған сыйырда бік ұшады, бік тәмлі. Құлықтар ашып парадық. Тәмлі болды.
рецептам. Я алып киттік, ясап барамыз деп. Бейрам бик ушады, міне шашлык ашып қарайбыз. Тәмле фестиваль әлі отна ахырына қадар дауам итешек. Алия Хайрдинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Тәуекел таш яра дилер халықта Түбән Камада үскен помидорға бұл туры мәғнәсіндә қағыла. Бұл күннәрдә интернет шелтәрендә асфальттан үсіп шыққан ешішеге ғәжепләніп фикер алышалар. Кирпіш астына ұрлық нешігіләккен белгілі түгілемі. Сабағыны қатты 6 жимеші де бар. Көплеріні сорты қызықсындыра. Тәрбиелеп тә үсмеген помидорның бұл түрі қазір зор иқтибар өзәгіндә. Әлігі сағатқа шынды яңалықлар еді қысқа уақытлы рекламадан соң сізіне хабарлаштыруына мәлімет кетә. Әмі сіз мен сау болашам, есені мен болығыз. Исәнсіз, яңа шкаф көпе турында көптен хиялынасыз ма? Сыйфатлы уақытында ішленілген хан, 20% тоштамалы шкаф көпе алырға тілесегіз, Дәйіл Майстырға шалтыратығыз. 2-167-166. Қозан Вастан, Урам 23-ші үйерді. Яныкс Погоды сервисі мағыметі бойынша. Күн яқын шығыш бүгілме болы ознақайда яңғырлы. 15 градус жылы. Түн яқын шығыш. Түбен қам, Йоршалы, Олабуғада яңғыр яушақ. Температура 18 градус. Түнеқта. Оқтаныш, әгір жемін Дереевскеді сүрен күн күтілі. Шулай оқ, яңғырлы, температура 15 градус. Түнеқын мадышы орша, құқмара болташта яңғыр бұл ықтимал. 15 градусқа қадар жылы күтілі. Бұлғар бойш өпірәліде ұрны білен яңғырлы, температура 16 градус. Өзәкті, шесті нұрлы тақсубайда синоптиклар яңғыр бағдайды. 15 градусқа қадар жылы болашақ. Алды өкінерді яңтышынлар озая. Мұна температуралар шулай оқ түбән соқланы. Доктору Ост Физераль Шилдарының медицин өзәгі, операциясы сам ауыртусыз, ұмыртқа бұғанасы қан бұғынар білен болған проблемыны хәлі түді ярдам етер. 10 ел дауымында Россияның 10 шахарында клиника табиплары ярдамында 10 мүгі ұғынышырақ операциясыз дауына. Пациентларына умыртқа ауырылары білен ешқына хирургқа юлыйлар. Менім умыртқа бүсірін алдылар енді. Әм ене басыда қабатлана, арқа ауырта. Күш хәл білен ерім, қабат операцияға юлыйлар. Миман ішлерге. Доктор Ост медицин өзәгінде дәуалау үшін операция орынына алдыңғы технологиялар қолланыла. Уникаль робот умыртқа бағынасын әлігі хәліне қайтарға ярдәм итә. Бүсір, қан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәқил рәвештә үз орнына қайта башлый. Ауыр төбеде хәрәкәтләнү җиңелләшә. Абитуриентлар иғтибарына Россия Ислам институты теология, лингвистика, иқтисад һәм журналистика юнәлешләре буенча яңа уку йылыгына қабул итүне дәвам итә. Документлар 15 августка кадәр қабул ителә. Телефон 251-0155. Башкалабызда яңа төшүмнәр булмый. 16 градустан 18 градуска кадәр җылы. Күн батыштан уртача төзелектә җил. Атмосфера басымы 43 бағанасына 741 мм тәшкил итә. Қауының шауыштырма шадымалығы 67%. Жердің магнит қары тыныш. Әлігем нәшулар, сізіні қауатырышы білен Альбин Хабибулнаны таныштырды. Ел күнәрігіз, файдалы хәм көңілі өтсін, сау болығыз.